Елімізде сәби өлімі жиіледі. Дүние есігін ашқан 1000 баланың шамамен 8-і шетінейді екен. Мұндай статистикамен үкімет отырысында денсаулық сақтау министрі бөлісті. Ажар ғиниеттің айтуынша, шетінеген сәбилердің 33%-ы шала туған шақалақ. Бала өлімі әсіресе Шымкент қаласы, Қостанай облысы, Батыс Қазақстан және солтүстік Қазақстан және Қызылорда облыстарында көп. Шымкент қоспағанда аталған өңірлерде ана өлімі де жиілеген. Қайтыс болған аналардың басым бөлігі акушерлік асқынудан көз жұмған. Қалғанының ажалы соматикалық аурудан екен. Алайда министр ана өлімі былтырғымен салыстырғанда 2,4 есеге азайғанын айтты. Медициналық ұйымдардың кадрлық әлеуетін нығайту үшін резидентура медицина кадрлары, оның ішінде акушер-гинеколог, неонатологтар, анестезиолог-реаниматологтар сияқты арнайы және тапшы мамандықтар даярлауға гранттың саны 1,5 мыңға дейін ұлғайтылды. Педиатриялық бейіндегі резидентураның білім беру гранты 2 есе көп бөлінді. Жыл соңына дейін дәрігерлердің жалақысы 420 мың теңге болады. Орта медицина қызметкерлерінің жалақысы шамамен 235 мың теңгеге жетеді. Қысқасы, ақхалаттылардың еңбекақысын орташа жалақыдан 2 есе өсіру жоспарланып отыр. Бұл жаңалықпен де денсаулық сақтау министрі бөлісті.